16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермен. Өзімізге белгілі қазіргі заманда мына пандемияның етек алып отырған кезеңінде онлайн форматтағы жұмысқа барлық мемлекеттік органдар көшті. Соның бірі сот жұмысы. Әрине, қалалық жерде тұратын облыс орталығындағы халық үшін онлайн қызмет, онлайн сот отырыстары ол таңсық емес. Алайда ауылдарда сонау шалғай, аудан орталығында әлі интернет желісі жетпеген жерлер бойынша жұмыстар қалай жүргізілуде. Олардың соттардың жұмысына наразылығын біз кейбір естіп жүрік. Сондықтан бүгінгі әңгіменің барысын бірінші саты соттарының қызметі ұйымдастыру ерекшелігі. Оның ішінде осы онлайн формат бойынша істердің аудандық соттарда қалай өтіп жатырғандығы, халықтың неге наразы болып жатырғандығын анықтап, осы жөнде әңгіме өрбітіп көрейік. Бүгінгі студия қонақтарымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Түпқараған аудандық сотының төрағасы міндетін атқарушы Бегенов Едіге Берекетұлы, қош келдіңіз. Және де Түпқараған аудандық полиция бөлімі бастығының тергеу жөніндегі орынбасарының міндетін атқарушы Бақтуразов Елдос Бақытұлы, қош келдіңіздер. Енді Едіге Берекетұлы, әңгімені өзіңіз бастасаңыз, жаңа әңгімені басында мен айтып кеттім. Қала үшін онлайн формат бұл таңсық емес. Ол шындық. Бірақ ауылда енді қазір көрватсыз көбіне осы оқу процесіне де байланысты көп ашшы шындықтар ашылып жатыр. Интернет желісінің тіпті кейбір жерлерде жоқтығы. Сондықтан сіз өз сотыңызды Түпқараған аудандық сотында осы онлайн форматтағы жұмыс қалай ұйымдастырылып жатыр? Интернеті жоқ жерлер бойынша қиындықтар туындау ма? Осы мәселе бойынша өзіңіз айтып өтсеңіз әңгімеңізді. Рахмет, саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Яғни, биылғы жылы шындығында барлық ел үшін, оның ішінде Қазақстан үшін де пандемия қатысты коронавирустың таралуына індетке байланысты барлық мемлекеттік органдар, соның ішінде жаңа өзіңіз айтып өткендей, сот жүйесі де онлайн режимде істерді қарап, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын заңмен қорғалған қорғау мақсатында жұмыстар атқарылып жатыр. Расында ауылдық жерлерде онлайн режимде істерді қарау қиындық туғызуы ықтимал еді. Дегенмен осыдан 2 жыл бұрын 2018 жылы Қазақстан Республикасы жоғары сотының төрағасы Жақып Қазмановтың жеті түйін бағдарламасы бойынша біраз іс-шаралар атқарылды. Соның бір бөлігі IT технологияларды дамыту бойынша көзделген еді. Осы кезде бүткіл Қазақстан Республикасының аумағында соттардың жұмысын жүйелі түрде ұйымдастыру бойынша онлайн режимде біздер жұмысты бастап кеткен боласын. Ол өзіңізге белгілі. Соның ішінде бастап ЕСОТ бағдарламасы бойынша жұмыс жүргізген уақытта біздер Skype бағдарламасы арқылы жұмыс ұйымдастырғанбыз Түпқараған аудан сотында. Сол Skype бағдарламасы арқылы аудандық, оның ішінде ауылдық округтерде әкімдіктің жанынан байланыс, интернет байланыс арқылы жұмыс істеген. Сол өз кезегінде кешегі жағдайға бізге өзі тиімді жағдай болды. Яғни сол ауылдық жерде де біздер шалғай орналасқан Таушық елді мекені, Қызылөзен елді мекендерінде аудан орталығына келетін қиындық туғызатын жерде, сол жерде ауылдық әкімдің жанынан орнатылған интернет желісі. Олар әкімшілікке барады, сіздерге скайппен қосылады. Иә, әкімшілікке келіп, сол жерде жұмысты ұйымдастырып, байланыс телефондары, жаңа смартфоны жоқ тұлғаларға сол жерге қатысып жағдай жасалды. Яғни ешқандай кедергі болған жоқ. Қалған азаматтарға осы ақпараттық жүйе арқылы, оларды шақырту арқылы, жаңағы қол іске қатыса алмайтындарды аудандық полиция бөлімінің ғимаратында жұмысталды. Ал енді мына Ақшұқыр елді мекендеріндегі полиция бөлімдері бар, сол жерде полиция учаскі пункті. Сол жерге де азаматтарды мына әкім көп жағдайда әкімшілік істері бойынша орналат, қаралатын. Сол жерде онлайн режимде қатысып жұмыстар жүргізілді. Яғни ешқандай кедергі болған жоқ. Онлайн форматта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әлі де болса, сіз онлайн форматта қарап жатсыз ғой сіздерді. Қазіргі таңда енді арадан 2-3 ай өтті, 4 ай өтті. Осы жүйеге көшкенімізге
азаматтар қазіргі таңда өздерінің ұялы телефондарына Zoom бағдарламасын, TrueCom бағдарламасын, WhatsApp қосымшаларын жүйелі түрде өздері қондырғысын арқылы қондырып ұялы телефонына қазіргі таңда ешқандай кедергісіз жұмыстар жасады. Сонымен қатар осы жұмысты үйлестіру бойынша аудан әкімшілікпен тығыз жұмыс жасай отырып шалғай елді мекендерге интернет желісін ғаламтор жеткізу бойынша да ұсыныстар айтылып қызметті хаттар жазылып қазіргі таңда қолдан келгенше әкімшілік тарапы да өз бізге көмегін көрсетуде. Рахмет. Рахмет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінде жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі деген тақырыппен халыққа жолдау жасады. Өзімізге мәлім, жолдауда полиция қызметкерлері қолжетімді болу керектігі туралы, полиция қызметкерлерінің сауаттылығы туралы көп басым айтылды. Учаскелік полиция инспекторларының беделін өсіру. Жалпы, сіздің Түпқараған ауданында осы бағытта қандай жұмыстар атқарылуда? Елдос Бақытұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Саламатсыз ба, құрметті көрермендер. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауына сәйкес, яғни полиция қызметкерлері ең қолжетімді бұл айтылды. Яғни полиция қызметкерлері, яғни халықпен, тұрғындармен ең тығыз байланысты болып келеді, ең бірінші учаскелік полиция қызмет инспекторлары. Қазір аудан көлемінде бізде 6 учаскелік қызметі атқарады, сонымен қатар оның 6 учаскелік полиция инспекторының көмекшісімен бірге қызмет атқарып келеді. Қазіргі таңда учаскелік полиция қызметкерлеріне жалдамалы пәтермен, автокөлікпен қамтамасыз етілген. Таңертеңгі және кешкі сапта әрбір учаскелік полиция инспекторының қызметкерлеріне, яғни Қазақстан Республикасының полиция стандарты, іс-қимыл жөніндегі алгоритм және әдеп кодексін сақтау үшін әртүрлі талаптарға сәйкес аптеген жаңағы нұсқаулар беріліп келеді. Сонымен қатар жауынгерлік бойынша видеоролик түсірілді. Жұмыстар жүргізілуде дейсіз ғой да. Жалпы полиция қызметкерлерінің ішінде жа өзіңіз дұрыс айтып отырсыз. Учаскелік инспекторлар үйде жанайқайы шықса да, жанжал шығып жатса да, көршімен араз болып жатса да, семьяда, жанұядағы араздық болса, ең бірінші баратын учаскелік полицейлер. Сондықтан бұл учаскелік полицейлерге халықпен қалай мәдениетті түрде байланысу қажеттігі бойынша жа әдеп бойынша да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Рахмет. Едіге Берекетұлы, жалпы Түпқараған деген сөзді аузымызға алғанда ең алдымен теңіздің жағасында орналасқан аудан. Және де қызыл балық, бекіре тұқымдас балықтар деген бізге сезімдер келеді. Бұрын өзіміз білеміз, заңға өзгеріс енгізілмей тұрғанда қылмыстық кодекске бұл санаттағы істер көптен қаралатын жалпы осы Түпқараған аудандық сотымен. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына сәйкес Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, заңсыз балық аулау қылмыстық жауапкершілік бойынша ауырлатылды. Бұл бойынша халыққа насихат жұмыстары жүргізілді ме? Және де қылмыстың көрсеткіші азайып отыр ма қазіргі таңда? Сол қылмыстық ахуал туралы да айтып кетсеңіз. Жақсы, рахмет. Иә, шындығында өткен жылы Қазақстан Республикасы президентінің 42-дегі жолдауына сәйкес өзгертулер енгізілді. Ол қазан айында өзгерістер енгізіліп, қолданысқа енгізілді заң жүзінде. Енді өткен жылмен салыстырмалы, осы кезең салыстырмалы түрде алатын болсақ, 2019 жылы жануарлар құрып кетуге қауіп төнген, оның ішінде мына бекіре тұқымдас балықтарды сақтау, тасымалдау, аулау туралы бойынша өзгерістер енгізілді. Шындығында дұрыс айтылып өтті. 19 іс қаралған болатын осы кезеңмен салыстырғанда. Заң өзгеріп, заң қатайтылғаннан бері бүгінгі таңда қылмыстың саны 2 есеге төмендеді. Қазіргі таңда 8 іс өндіріспен аяқталып отыр осы күнге дейін. Яғни халық жауапкершілікті түсініп отыр. Иә, өткен жылмен салыстырғанда заңның жеңілдеуіне байланысты ол кезде бас бостан айыру жазасы қолданылмайтын еді. Ол орташа қылмыстар санатына жататын еді. Қазіргі таңда бұл ауыр қылмыстар қатарына жататын болып, азаматтар оның жауапкершілігін сезініп, қазіргі таңда ондай қылмыстарға бару азайды. 2 есеге азайып отыр. Ал осы Түпқараған ауданында азаматтық істердің қандай санаты көп, соны айтып кете аласыз ба? Жалпы енді аудандық соттардың осы жерде тақырыбымызға да байланысты ерекшелігі, жұмыс ерекшелігі
Құрметті телекөрермен, өздеріңіз білесіздер, қалалық соттарда соттар мамандығы бойынша бөлінген. Экономикалық соттар бар, ауданаралық, мамандандырылған әкімшілік соттар бар, қылмыстық соттар бар, азаматтық соттар. Ал аудандық соттардың ерекшелігі сол. Аудандағы судьялар барлық санаттағы істі қарайды, яғни қылмыстық істі де, азаматтық әкімшілік істерді де. Сондықтан енді Түпқараған аудандық сотындағы азаматтық істердің ахуалы туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Жақсы, иә, аудандық сотта барлық санаттағы істерді қараймыз, қылмыстық, әкімшілік, азаматтық істер. Азаматтық істердің санатына жүгінетін болсақ, бар болғаны биылға түскені осы кезеңге 244 талап арыз бен арыздар түскен. Өткен жылы 379 талап арыз түскен. Яғни биылғы жылға салыстырғанда 135 талап арызға азайған. Енді осы 244-тің ішін алатын болсақ, неке бұзу туралы талап арыздар, жол көлік оқиғасынан келтірілген шығындарды өндіру, банктік несие шарттары бойынша міндеттемелерді орындамау, сонымен қатар шығындарды өндіру, яғни қарыз ақша өндіру бойынша міндеттемелерін тиісті түрде орындамау бойынша, сонымен қатар ауыл шаруашылығын қолдау қоры мекемесімен қаражатты алып, сол қаражатты уақытылы төлемеу бойынша арыздар бар, және алимент өндіру туралы арыздар жиі кездесетін осы 244-тің ішінде басым бөлігі осындай арыздар. Жер дауына да қатысты істер бар, ол бірақ былайша айтқанда саусақпен санарлық, яғни екінсаяқ. Рахмет. Елдос Бақытұлы, қайтадан қылмыстық ахуалға келіп тоқталсақ. Жалпы бұрын қылмыстық кодексте ұрлық деген бір бап бар еді. Сол қандай қылмыстың түрі болмасын, ұрлық болса, сол баппен сараланатын еді. Қазіргі таңда реформалар жүргізілуде, біз қылмыстық кодексте де түрлі өзгерістер жаңаға айтып өткендей, заңсыз балық аулау сияқты мал ұрлығына байланысты қылмыстың түрі жекешеленіп алынды, бөлек бап болды. Жалпы ұрлық бойынша қылмыстардың алдын алу үшін қандай жұмыстар атқарылуда? Мал ұрлығы көп па сіздің ауданда? Рахмет. 2019-2020 жылдары жылдарға арналған бөтен мүлкіне ұрлыққа қарсы қазір бағдарлама өтіп жатыр. Бағдарламаға сәйкес қазір әрбір тұрғындарға, аудан тұрғындарына, сауда орталығына, өндірістік базаларға, ауыл шаруашылық қожалығына қазір түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, жаңағы учаскелік полиция инспекторларымен бірге қат ескерту таратылып жатыр. Сонымен қатар сіз өзіңіз айтып өткендей, мал ұрлығы әрбір Түпқараған ауданына тіркелген әрбір мал шаруашылық, мал ауыл және шаруа қожалықтарына барып, яғни сол жерде иелеріне әрбір малға GPS қондырғысын орнату туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, әкімшілікпен бірлесіп, аудан әкімшілігімен бірге бірлесіп түсіндіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Ал жалпы сіздер осы ұрлық бойынша, бөтеннің мүлкіне қол сұғу бойынша, мал ұрлығы бойынша қылмысты жасаған үшін жазаның ауырлатырғандығы жөнінде халыққа қандай жұмыстар жүргізуде сіз? Жалпы сізде профилактикалық жұмыстар, үгіт насихат жұмыстары қандай форматта жүргізіледі? Сіздерде әлеуметтік желіде парақшаларыңыз бар ма? Мысалы, біздерде соттар, мен ойлаймын, енді мақтанғанымыз емес, соттар ең ашық қазіргі түрде. Әлеуметтік желіде біз Фейсбукта әр соттың парақшасы бар. Ол соттың осы бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс судьясы бар, бекітілген. Біз әрқашанда осы жерде барлық жаңалықтарды салып отырамыз. Ал сіздерде қандай форматта жүргізілуде? Бізде мал ұрлығы бойынша алдын алу шаралары бойынша бізде өзімізде Facebook және Instagram парақшасы арқылы бізде халықтарға ескерту жұмыстарын жүргіземіз. Сонымен қатар бізде полиция қызметкері халықпен бірге тығыз байланыс болғаннан кейін біз өзіміз жеке-жеке барып, әрбір шаруа қожалығына барып, хат ескертпесін беріп, түсіндіру жұмыстарын, түсінбей қандай жағдайда алдын алу керек, не істеу керек, бәрін түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз тиісінше. Иә, ол да негізі енді былай қарасақ учаскелік полицейлердің көбіне мойнына жүктелген шығар. Олар енді халықпен қарым-қатынаста. Рахмет. Осы жерде сіз өзіңіз тоқтап айтып өтсеңіз, жалпы мына әлеуметтік желіде, теледидарда көріп жатыр қазір, осы Армениядан келген, республикасынан келген автокөліктер бойынша үлкен дау болды, өзіңіз білесіз. Көп халық осы Армения республикасының арзан қолды автокөлігіне қызығып әкеліп, ешқандай баж салығын төлеместен айдап жүрді. Ал қазіргі таңда оларға талап
бар талап қойынды, ол өгіздеде жоқ емес. Бірақ сол талапты орындаңдар деп, ол автокөліктерді тіркеу бойынша қатаң ескертулер жүріп жатыр. Сол бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр аудан бойынша? Мемлекет басшысының 306-шы қаулысына сәйкес сол жұмыстарын орындау мақсатында біз жаңағы Армения автокөлігін, Армения республикасына алып келген автокөлікті тіркеу, яғни 1 маусымнан 1 қыркүйекке дейін жүзеге асырылған болатын. Сол кезде әрбір жаңа автокөлікті алып келген адамдардың үйлеріне барып ескерту жасап, оларға телефон соғып ескерту жасадық. Қазіргі таңда осы аудан көлемінде 182 автокөлік алып келген болатын. Қазіргі таңда соның 157 автокөлікті тіркеуге алды. Қалған 25 автокөлік тіркеуге алынған жоқ. Себебі олар автокөліктің 10 басқару рөлі болғаннан кейін бізге тіркеу болған жоқ. Ол тіркеу үшін қазіргі сертификаттау арнайы несі бағдарламасы құрылды. Қазір тек қана ол құратын бізде тек қана 3 облыста ғана бар. Батыс Қазақстан облысы, Қостанай облысы, Алматы облысында. Сонымен қатар біз сол оң басқару рөлін тіркеу үшін біз қазір халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңағы көрсетілген 3 облыстарға барып, арнайы сертификатты алып, автокөлікті тіркеу түсіндіріп жатырмыз. Дұрыс. Ол оң жа басқару рөлі бар автокөліктерді біздер тіркей алмаймыз дейсіздер ғой, да? Дұрыс, өте дұрыс жұмыстар жүргізіліп жатыр екен. Сіздер жаңағы әр жүргізуші мен әр автокөлік иесімен жұмыстар жүргізіп жатырсыз екен. Едіге Берекетұлы, енді өзіміздің бағдарламамыздың ең басты тақырыбы татуласу сотқа дейін сотта болғандықтан, жалпы Түпқараған аудандық сотында өзіңіздің қызмет, жалғыз өзіңіз қызмет атқарып жатқаныңызға да 2 жыл болып қалған шығар. Осы қызметіңізде медиацияға қандай қадам бастыңыз? Жалпы медиация деген ұғымды сонау біз енді айтып жүрік қой, айта-айта жаңағы халыққа да айтып жатырық, бұл бізге жаңа ұғым емес келген, бұл сонау ата-бабамыздан қалған бітімгершілік деп. Бітім бойынша қандай жұмыстар атқарылуда, неше қылмыстық іс бітімгершілікпен аяқталды, неше азаматтық іс аяқталды. Мына онлайн формат менімше бітімге келтіруге кішкене қиындық әкелмей ма? Өз пікіріңізді бөлсе отырсаңыз. Иә, расында да мына тақырыпты өзіміздің мақсаты одан бөлек мына халықтың арасында медиация заңын насихаттау 2011 жылы заң күшіне енгенімен кеше ғана жолдауда президенттің өзі осыған нақтылап айтып кетті. Әлі де болса ол жұмыс тиісті деңгейде жүріп жатқан жоқ. Оны әрі қарай жандандыру керек тұр. Ал енді Түпқараған аудандығына келетін болсақ, 2018 жылы Отбасы Лайф деген бағдарлама 1 жыл бойы жұмыс жасады. Яғни отбасындағы туындаған мәселелерді шешуге арналып, ол әкімшілікпен бірлесіп. Өз кезегінде 2019 жылы жақсы нәтиже берді. Ал енді биыл ол бағдарлама әкімшілікпен жыл басында құпталып, арнайы лоты өткізіліп, оған қоғамдық ұйымдар қатыстыру жоспарланған болатын, өкінішке орай пандемия қатысты ол мәселе тоқтап қалды. Бірақ дегенмен сот жұмысты ұйымдастыру кезінде онлайн режимде де біз деген алдына да сот дайындығын жүргіземіз. Дайындық жүргізу барысында азаматтарға татуласуды, дауды бітімгершілікпен шешудің тиімді екендігін түсіндіріп жатамыз. Ал енді нақты есепке келетін болсақ, статистика мәліметке сәйкес 2020 жылы қаралған істердің ішінде 13 іс неке бұзу туралы істер медиация, сот медиациясы арқылы, яғни татуластыруға түсіндіру арқылы жүргізілді. Нәтижесінде іс аяқталды қысқартумен. 4 іс қарыз ақша өндіру келісімшарт бойынша міндеттемелер деген қатысты аяқталды. 1 жол көлік оқиғасына қатысты шығынды өндіру ісі аяқталды. Жалпы 18 іс бойынша бітімгершілік сот медиациясымен аяқталды. Өткен жылы да көрсеткіш осы деңгейде, өткен жылы 19 болатын. Ол жерде де неке бұзу туралы 14 іс қаралып аяқталған еді. Келісімшарт бойынша 2 болатын, жер дауы бойынша 1 іс медиациямен аяқталған. Одан бөлек біздер сот дайындығы барысында тараптарға медиациядан бөлек те дауды кейде түсінбейтін азаматтар болады. Мен сол жақ қарызымды толықтай төлеп бітірейін, яғни соттың арбитасын ары қарай жүргін келмейді дегенде, ондай кезде сот дайындығы барысында кейбір азаматтар алған қарыз ақшаларын қайтаруға тырысып, ол құтылып жатады жағдай бар. Өз кезегінде талап қойшы заңда түсіндірген уақытта ол өзінің талап арасынан бас тартады. Мұндай жағдайда іс өндірістен қысқартылатын белгілі. Сондықтан биылғы осы жалпы қысқартылған істерді алатын болсақ, өндірістен 41 іс қысқартылған. Өткен жылы 32, яғни
тоғыз іске артық, яғни адамдар сот арбитрасына жүруді қажеттілігі емес деп тауып отыр. Жалпы медиацияның бұл уақыт үнемділігін, жүйкенің үнемділігін айтып беруге тырысып жатсыздар. Иә. Енді қылмыстық істер де қаралды. Бұл жерде енді қылмыстық істердің өзінің санаттары бар. Онша ауыр емес, ауырлық орташа қылмыстық істер бойынша медиация мен бітімгершілікпен аяқталып жатады. Өткен жылы бізде қаралған істер бойынша бір іс медиация арқылы аяқталған еді. Биыл енді қылмыстық теріс қылық деген ұғым бар қылмыстық кодексте. Ол жерде кішігірім ұрлық жасаған болады, басқа да дүниелер болады. Сол жерде оларды да жаңағы сот отырысы барысында бас сот талқылауында құқықтар мен міндеттерін түсіндірген уақытта осындай құқықтарды пайдаланатын болсаң қылмыс жауап көрсең жауаптылықтан босатылуы мүмкін деген уақытта олар соттан үзіліс жариялайды. Яғни бір бітімге келейік. Сот медиациясы деген азаматтық болатын, бұл жерде медиация арқылы реттеп немесе медиаторға ақша төлеу қиындығы туатын болса, онда біз бітімгершіліктен кешірім алу арқылы деп істер болады. Соның нәтижесінде биылға 7 іске артық іс қаралды, яғни 4 іс медиациямен аяқталып, 5 ісіміз осы кешірім арқылы, яғни ол медиация болмағанмен кешірім беріп отыр. Яғни көрсеткіштер өткен жылмен салыстырған уақытта кешірім арқылы қылмыстық істерінде бар екендігін тілге тиек етуге болады. Керемет, иә. Жақсы, құрметті қонақтар, бүгін осы студиямызға уақыт болып келіп, осы аудандағы қылмыстың ахуалы туралы, аудандағы жалпы құқықтық сауаттылықты көтеру жолындағы жұмыстарыңыз туралы әңгіме өрбіттеріңізге үлкен рахмет айтамыз. Қадірменді көрермен, жалпы ауыл әрқашанда біздің алтын бесігіміз. Бірақ кейде осы, мен енді өзім әлеуметтік желіде отырамын. Себебі соттарға деген ескертілген сын ескертпелерді бағдарлап, оларға жауап беруге тырысып отырамын. Сол кезде осы ауылдың көп адамдарынан түсіп жатады, онлайн форматтағы сотты жүргізуді тоқтату қажет деп. Сондықтан құрметті телекөрермендер, осы бағдарламаны пайдалана отырып мен айтқым келеді. Онлайн форматтағы сот процестері ол тек қана сот жүйесінің өзінің шығарып отырған жаңа форматы емес, бұл уақыт қажеттілігі мен қазіргі заман талабымен келген жаңа формат. Бұл форматпен өмір сүру, бұл форматты қабылдау әр қайсымыздың міндетіміз деп білемін. Сондықтан әр судья сізді ауданның судьясы болсын, қаланың судьясы болсын, ол онлайн арқылы болсын, ол келіп процесте келсеңіз де дәл сондай қабылдайды. Заң біреу барлығымызға да, ортақ заң. Сондықтан ол заң онлайн форматта да, кәдімгідей сотқа келіп қатыссаңыз да, ол сол бір заң қолданылады. Сондықтан шыдамдылық танытайық. Осы келген елімізге пандемиядан аман есен құтылып, жақсы күндерде кездесейік. Келесі кездескенше күн жақсы болғай.